звучание разных инструментов. Новый стиль дополняет старинные мелодии. А значит, история музыки продолжается. Смотрите программу Sounds on the Great Step на Казах ТВ. В казахском традиционном искусстве жанр жыр-терме имел свой отдельный путь развития. Мелодия при этом была второстепенна. Большое внимание обращалось на смысл слов и выражений, удачный выбор которых считался верхом мастерства. Искусство жыра и терме родилось из песни, несущей воспитательную нагрузку. У каждой песенной школы имеются свои терме, жыры и жырау. Особенно в этом плане отличилась песенная школа Сыр и Мангыстау, где жыр рассматривается как отдельный жанр. Жанр жыр-терме Жетысуйского края также родился из высокого искусства пения. У его истоков стоят такие корифеи, как Суюнбай, Кенен и Кулманбет Акын. Жетісудың үлкен жыршылық мектебі сонау Қабан жыраудан бастап алып келеді. Одан бері қарай Сүйінбай, Жамбыл. Большая школа сказительства Жетысуйского края берет свое начало от нашего далекого предка Кабан-жырау. Ближе к нам они находят свое продолжение в творчестве Суюнбая, Жамбыла, Бактыбая, Сарыбаса. Если взять отдельно Суюнбая, то можно сказать, он сам составляет одну большую школу. Сүйінбайдың біз сонаршысына Қазақстанның халық артисі, белгілі актер. Жамбыл – ученик Суюнбая. И эти школы сказительства до сих пор не теряют своей связи с традициями древнего сказительства. Известный народный артист Казахстана Сабит Уразбаев под впечатлением от жыра Суюнбая «Мы охотники» исполнил свое произведение, названное им «Мы охотники Суюнбая», в котором синтезировал напевы школы Сыра, Жетысу, мелодии жиров вообще и представил свой вариант исполнения. Сейчас этому мы учимся сами. Учатся наши ученики и исполняют их на малых и крупных фестивалях народного искусства, в том числе жыр и терме. Осыны қазір үлкен жыр фестивальдарында орындап жүр. Күш қайратта оған арнап япырай осы жалған біздің неміз. Бұл пәни ұзақ болсайы 100 жыл болар. Айқасаң тоқтау жоғай бұл бір сонар. Сонаршы кешке дейін түлкі қуған, күн батып шаршаған соң ол шіркіндей жерге қонар. Кетпеңдер өне бойы дүние қуып, қара пұл қарындастан болар жуық. Соңына мал мүліктің түсе берсең, қалады қайрат жеңіп жүрек суып. Тиеді ұзын ағашы оқталғанды, тозған қаздау қарғалар топталғанды. Қолдағы қауғанаға теппесеңіз болады. Айқайы бар дармандай, жоқ дарманда. Жетсем дағау еш нәрсе ет алмаспын. Қу дүние қызығыңда ойлай берсем, айналып бір орнымнан кет алмаспын. Ел қадірін ел баққан ерлер білер деген сөз.
Жер қадырын зер соққан зергер білер деген сөз. Өмірде құны ескірмес. Айқайы бағасы қондау асылы сөз. Армансыз дүниенің көрдім сыйын, қазағым-ай өткіздің талай жиын. Бұрынғы өтіп кеткен күндерім көз жіберсем, шіркіннің тұрмайды екен, қашіркін соқыр тиінне. Қарғадан қарға туары қарқылдаған, жаманнан жақсы туары жарқылдаған. Дегендер мен жақсымын толып жатыр, пайдасы өз басынан артылмаған. Шарға біткен жан тақтайы, жаннан кешкен нар жейді, қиындықты қиналмай кешкен ердің ардиды. Ақылы жоқ ер жігіт ағайындау жатқылар, ақылы бар ер жігіт айқайы жатты сыйлап дос қылар. Баққанның тұқымай көптің көңілін аулайды. Дау баққанның тұқымай болмашы істі даулайды. Туысқанын жат көріп жаудан жаман қармайды. Жақсы болса ағайын қабағың ау қарайды. Жылап тұрған күн болса айқайы батуғау жарайды. Одна из особенностей «Жира и Терме» — это воспевание любых интересных событий из повседневной жизни. Все свои заветы, обращенные к потомкам, они вмещают в его содержание. Указывают на строгое различие между хорошим и плохим, между правдой и ложью. Считалось большим искусством, когда мелодии и напевы «Жир» и «Терме» использовались певцами для проведения айтысов. Этот жир Сабита Уразбаева словно вобрал в себя все лучшее из имеющихся школ. А в нем присутствуют речитативные элементы пения жытысу, мелодичность сыра и импровизация мангыстау. Жалпы Сабит ағамыздың Сабит Уразбаев сочинил жир под названием «Родные станут чужими, если будут далеко друг от друга», который написан под впечатлением одноименного Толгау Толеби. Есть и другая мелодия, написанная по мотивам Терме Суинбая. Сабит Уразбаев своим творчеством вносит большой вклад в развитие школы жира жытысу. Одним из известных его термей является произведение «Мы охотники» Суинбая, написанное по мотивам одноименного жира Суинбая. Сказительство — большая школа. В свое время у сказителей были свои инструменты. Корпус дамбры был обычно компактный, строение простое. Это было связано с тем, что в этом искусстве значение имеет слово. Мелодия была на втором плане. Порой дамбра вступала только во время припева, только после того, как прозвучал куплет, несущий основную смысловую нагрузку. Сейчас все по-другому, все заранее определено. И жирши, и певец оба поют в сопровождении дамбры. Поэтому современные жирши склонны выговаривать каждое слово, чтобы заострить на нем внимание и донести до слушателя его смысл. Гордость песенного искусства жытысу, виртуозный дамбрист Даниш Ракышев создавал такие песни, которые оставляли в сердцах слушателей светлое чувство, таинственность и чувство прекрасного.
жетісу өңірінің жалпы ән күй өнері мынау біздің 21 ғасырдың басы, 20 ғасырдың аяғынан бері. Музыкальное искусство Житесуйского края берет свое начало с конца 20 и начала 21 века. Например, если обратиться к творчеству Данеша Ракошева, то самое главное, он основал школу песенного искусства Житесу. Также является певцом, который стал связующим звеном между современной школой пения и старой школой, переданной нашими предками. Такие песни, как «Аншинын зары», «Скольп охотника» в исполнении Данеша Ракошева отличаются широким диапазоном, оригинальностью, своей масштабностью. Кроме того, они близки к песням Арки, которые требуют от исполнителя высокого и громкого голоса. У него сформировалась своя школа учеников. Многие песни в исполнении Данеша Ракошева записаны, и люди имеют возможность слушать и изучать их. Они включены в репертуары многих артистов. Они звучат и в музыкальных программах. Не будет громко сказано, если выскажу свое мнение о том, что традиции песенного искусства Житесу ждут своих последователей, которые развили бы его дальше, раскрыли его особенности, сохранили его для будущих потомков. В каждом произведении Данеша Ракошева слышатся мелодии, похожие на сказания. Ощущается быстрый темп. Например, «Песня охотника». В этой песне повествуется цепь событий. Здесь можно отметить и общее, что объединяет все школы жира в казахской степи. Это стремительное и вдохновенное пение. Жалпы екпіндетіп, жырды екпіндетіп айту, қай өңірдің аймақтық... Петь жир порывисто и стремительно свойственно исполнению какой бы то ни было школы пения. Задача при этом донести смысл жира, сделав акцент на слова. Это общее, что объединяет все казахские жыр-терме. Жырларының басын қосатын бір ерекше бір сондай ортақ нәрсе шығар жаңағы екпіндетіп айту. Жамбыл – ученик Акына Жыршы Суюнбая. Сказительство как искусство было передано нам через Суюнбая и еще далее от Кабан Жирау. Жамбыл оживил это искусство, показал по-своему. Он проиграл отдельно куплет, добавил в мелодию новые краски, стал петь стремительно и вдохновенно. Жамбыл с этой мелодией даже выходил на состязания акынов. Талап қылдым бересіз қандай баға ұлыңызға. Жаманның көңілі көкте жерде басы, алыс қой аңғарғанға екі арасы. Жақсының ойы биік, өзі кішік, бірдейме екеуінің мәртебасы. Біреулер малмен бәрін бүктіріп жүр, айтқанда ақылыңыз қажет көріп жүр. Жинап ап дүниенің көңгі құрын апарып tökülüşür, ağağı tökülüşür ay. Bireyler kaytemin deyip kaltangdap jür, ağzına erkimnin biri çaltangdap jür. Bireyler bilip turup jete almaydı, ayağın nendey нәрсе varkandap jür. Көңілі біреулердің бұлытта жүр, ұстауға аймен күнді жуықтап жүр. Біреулер қара сөзді қамшы қылып, қуды мініп құланды құрықтап жүр. Осының қайсын маған еп көресіз, әкетсем өзім таңдап өкпелерсіз. Сүйгенін сүйе кімнің ойласаңыз. Бұл Жамбылдың Сарыбайға өзі екі қайырымен айтылады. Мелодия Жамбыла, которая звучит в произведении с повтором, повествует о том, как Жамбыл ходил к Сарыбай-би и просил у него мудрого совета — указать верный путь в жизни, путь к искусству. И исполнитель жира, и певец — своеобразные маяки казахского искусства. Традиционную песню мы называем произведением классического характера, а жир относится к произведениям национального образца. Если один жанр отличается своей художественностью, то другой — содержательностью слова, его воспитательным значением. Но в итоге они оба являются ценным духовным наследием казахского народа.